Екіншісі, салиқалы еркектің бойында табылатын сипаттың екіншісі ашахсиятул қауия. Және ол сол ер адам мынау дене бітімі жағынан да ол күшті болу керек екен. Дене бітімі жағынан да ар жағындағы жаны да рухани күшті болу керек екен. Күшті деген тек қана тренажер залға барып алып темір көтере беру емес. Мынаны да көтеру керек, мынаны да көтеру керек. Екеуі бірге көтерілу керек. Яғни сіз өте ақылды болуыңыз керек. Заман талабына сай небір болып жатқан технологияларды үйреніп алуымыз керек. Заман талабына сай қандай жаңалық шықса, оны біз біліп отыруымыз керек. Жанымыздағы көрші мемлекеттер Қытай деп жатырмыз ба, олардың тілдерін де біліп алуымыз керек. Пайғамбар алейхиссалам уақытында да сахабаларына бұйырып, еврей тілін біліп алған солар. Не үшін? Өйткені дұшпан сол жақтан көп қауіп болғандықтан Пайғамбар алейхиссалам солардың тілін үйреніп алыңдар деп айтқан. Сахабалар еврей тілін үйреніп алып, сөйтіп сол жақта болып жатқан жағдайды пайғамбарға жеткізіп отырды. Расул алейхиссалам соған байланысты елді, жерді, дінді қорғады. Дәл сол секілді қазір біздің заманымызда бауырлар, біздің айналамызда небір дұшпандар бар. Ойламайық, біздің осында жерімізге небір адамдар сырттан қарап отыр. Жай қарап отқан жоқ, әрекет қылып отыр. Енді не істеу керек біздерге? Біздер енді тәнімізбен де, жанымызбен де қалай болу керек екен? Күшті болу керек. Тәнімізбен деп айтқаны, кәдімгі спортпен айналысу керек, ер азаматтар. Темекін тастау керек, насыбай тастау керек, иә? Жаман нәрсенің бәрін тастау керек. Кәдімгі ер азамат болып, спортпен айналысып, салауатты ұрпақ өмірге келу үшін біз өзіміз таза болуымыз керек. Ал өзіңіз таза болмасаңыз, сіздің ұрпақтарыңыз әлсіз болады онда. Болашақта ұрпақтарымыз ұсақталып кетеді. Сол секілді ішіндегі жанымызда бізде намысты болу керек екен, жанымызда күшті болу керек. Болмайтын нәрсеге дүниеге бола ренжіспеуіміз керек. Дүниеге бола, иә, ренжіп, немесе сол дүниеге бола әлсіздік танытып, намазымызды тастап кетпеуіміз керек. Керісінше Алланың сынағы деп, альхамдулилля деп біз не істемеуіміз керек екен? Өзгермеу керек. Абу Ханифа рахмаһуллаһ өзінің шәкірттерімен дәріс қып отырған кезде ол кісіге хабар келді, анау түйелеріңізді, жүктеріңізді сол бау кеспелер жолдан алып кетіп қалды. Сөзі Абу Ханифа рахмаһуллаһ альхамдулилля деп жауап берген. Кейін бірнеше уақыттан кейін сол кісілер келіп, ұстаз айып етпеңіз, дәрісіңізді бөле бердік қой сіздің. Сіздің түйелеріңіз аман есен келе жатыр екен, көрші ауылдың түйелері екен кетіп қалған деді. Сөзі Абу Ханифа рахмаһуллаһ ұстаз альхамдулилля деп жауап берді. Сабағын өте берді. Кейін соңында бір шәкірті сұрақ қойды, ұстаз екі мәселеге де бір жауап айттыңыз. Яғни дүниеңізді біреу алып қойды деген кезде де Аллаға шүкір деп айттыңыз, табылды деген кезде де Аллаға шүкір деп айттыңыз. Жауабы қалай болды деген кезде Абу Ханифа рахмаһуллаһ айтады, дүниеңді алып кетіп қалды деген кезде жүрегімді тыңдап көрдім дейді. Жүрегім қобалжымады дейді. Ойбай, дүниемай, дүниемде ондай болған жоқ дейді. Жүрегім бір қалыпты соғып тұра берді дейді. Мен соған Аллаға шүкір деп айттым, дүние жүрегіме кіріп кетпегеніне. Дүниең табылды деген кезде жүрегімді тыңдап қарасам, жүрегім қуанған жоқ дейді. Сол кезде Аллаға шүкір деп айттым, дүние жүрегіме кіріп кетпегеніне. Салиқалы еркек болу үшін бауырлар, жанымызбен, тәнімізбен ұсақталмау керек, біз күшті болуымыз керек. Алланың тағдыры. Беретін де Алла, алып қоятын да Алла. Е? Дәуіт пайғамбардың бір күнде 30 баласын алып қойған Алла Субхана тағала. Мүлк Құранда мүлк сүресі бар. Бәріміз Алланың мүлкі боламыз. Қараңыздар, Алла Субхана ва тағаланың несіміз? Бәріміз мүлкі боламыз. Сол 30 ұлынан кейін Алла Субхана тағала оған Сүлеймен пайғамбарды берді. Сүлеймен алейхиссаламды ол пайғамбар болып келді. Бауырлар, алып қойды деген сөз артынша келмейді деген сөз емес екен. Біздер болмайтын нәрсеге қазір жастардың арасында суицид деген нәрсе қаптап бара жатыр. Болмайтын нәрсеге көңілі қалып, өзіне қол жұмсап, бұл өмірден мен жолым жабылды, енді мен ешкім емеспін, ары қарай немен қалай болады деп шайтан иблистің сөзін тыңдап алып, қаншама бауырларымыз өмірден өтті. Ондай болмайды бауырлар. Бұл Алла Субхана тағаланың сынағы өмірі. Салиқалы еркек қалай болу керек екен бауырлар? Денемізбен де және жанымызбен де күшті болу керек екен. Бауырлар, спортпен айналысайық. Спортпен кәдімгідей білекті, жуан, сондай ірі жігіттер біздің ата бабамыз бәрі сондай болған. Қабанбай атамыздың мынау неде шыққан, архивтан шыққан суретін көрдіңіздер ма? Бабаларымыз қандай ірі болған? Солардың ұрпақтары боламыз ғой баршамыз. Біздің бабаларымыз бәрі сондай адамдар болған. Ұсақталмаған олар. Дене бітімдері
А ол пайғамбар алейхиссалам хадисінде тұр. Балаларыңызға атқа мінгізіп үйретіңіздер. Балаларыңызды неге үйретіңіздер? Садақа атып үйретіңдер. Балаларыңды суға жүзуге үйретіңдер деген хадис. Бәріміз білеміз, кейде оны аңғарамыз, кейде аңғармаймыз. Сол ата-бабаларымыз ана көкпар деген секілді ойындарды ұйымдастырып, жастарды атқа мінгізіп үйреткен екен сондай. Ауыл-ауылға бөлініп алып көкпар тартса да, сол арқылы балалар жаңада жігерленіп, дене бітімдерін бәрі күшейіп, сондай бір жағдайға жеткен. Бауырлар, біздер мың өліп мың тілген халықпыз, не бір қиын замандарда біздің ата-бабаларымыздың басынан өткен бәрі. Енді біздер осы жүрісімізге мәз болып жүре беруге болмайды. Өйткені біздің осындай қазір осындай тыныш заманда әуелі Алла, екінші ата-бабаларымыздың үлесімен біздер тәуелсіздікке қол жеткізіп, тыныш өмір сүріп жатырмыз. Енді біздер сондай жұмыс істеуіміз керек, болашақтағы ұрпақтардың өмірін ойлау керек. Ертең біздің балаларымыз да, немерелер, шөберелеріміз де осындай тыныш заманда өмір сүруді нәсіп етсін иншалла. Ол үшін біздер не істеуіміз керек екен? Жаңағыдай жаман нәрсенің бәрін тастау керек. Дене бітіміз күші болып спортпен айналысайық. Өйткені темекінің бойындағы никотинді қазір мамандар айтып жатыр. Ол сіздің бірнеше ұрпағыңызға жалғаса беретін никотин деп жатыр. Болашақта немерең бе, шөберең бе, бір адам түсінбейтін аурумен ауырады бешара. Ол біліп тұрған жоқ, атасы уақытында курайшник болған да. Немесе насвайшық болған. Ана бала біліп тұрған жоқ, бұл қайдан келген ауру бұл? Қайдан келді маған деп өзі түсінбейді соны. Сөйтсе кімнен келіп тұр ол ауру? Сол уақытындағы сол атасынан келіп тұр. Атасы ма, мына жақта әкесі ма немесе. Бауырлар, ол аманаттан сұраламыз. Мына дене бұл бізге уақытша берілген аманат. Мына қазір денені өзім білем деген сөз жоқ. Темекі шеген ба, насвай атам ба, мен өзім білем деген әңгіме жоқ. Бұл дене уақытша берілген аманат, соның ішіндегі жан сол біз боламыз. Уақыт сағат келген кезде денеден жан шығарылады, денені топыраққа қайтарылады. Сол кезде дене қалай зиян ұшыраған болса, жауап беріледі. Мысалға, Елорда Астанаға бардыңыз, бір жетіге сөйтіп, сол жерден жалға көлік алдыңыз. Бір жеті бойы бір фирмадан көлік алып, мініп жүрдіңіз де, өткізген кезде әр жерін соғып, майыстырып, қалай болса апарсаңыз қабылдамай, қабылдамай ма? Қабылдамай. Иә? Өткені сіз алған кезде қандай еді көлік? Дәл сондай қып сізге ақшасын бәрін төлетеді. Иә? Дәл сол секілді денеміз де сондай екен біздің. Ал келесі өмірдегі біздің дене бітіміз бұндай болмайды. Біздің бойымыз Адам алейхиссалам секілді 60 метр болады. Жүзіміз Юсуф алейхиссалам секілді өте көрікті боламыз. Мінезіміз пайғамбар алейхиссалам секілді өте көркем мінезбен иншалла жәннатқа кіруді нәсіп етсін иншалла. Бауырлар, салихалы еркек болу үшін бірінші не болу керек екен? Діндар болу керек екен. Діндар деген не ол? Осыны кішкене тоталай кетейінші, айып етпеңіздер. Кейбір бауырларымыз айтып жатыр, діндар деген азынан кешке мешітте жүре беру. Мәсік алушысты киіп алып, қолына тәспіні ұстап алып, шапанды кең шапанға оранып алып, отырсаң да ана жерде. Ой, мына діндар екен. Сол ма діндар деп айтқан? Жоқ, ол емес. Омар ибн Хаттабтың уақытында, ол кісі халифа болып тұрған кезде, мешітке намазға келді, намаздан кейін ақырындап қарап тұрды, елдің бәрі шығып жатыр намаздан, жұмысына кетіп жатыр елдер. Сөйтіп ішінде бір жігіт қалып қояды, қарайды, не намаз оқып жатқан жоқ, не Құран оқып жатқан жоқ, жай отыр. Сөйтіп жанына келеді, Омар ибн Хаттаб ол жаңа жігіттен сұрақ қояды, отбасыңыз бар ма дейді. Иә, отбасым бар. Отбасыңызды қалай бұл, кім асырап жатыр? Сіз аздан кешке шейін отыра бересіз ба, жұмыс істемейсіз ба десе, жоқ, сіз жұмыс істемеймін дейді. Отбасың кім бағып жатыр сені? Десе, Алла бағып жатыр дейді. Мен ол жағын сұрап жатқан жоқпын дейді. Әрине Алла бәрімізді Алла бағып жатыр. Бірақ себебін сұрап жатырмын сенен деді. Сөйтіп жаңа жігіт айтты, менің ағам жұмыс істейді деді. Ағам тапқан табысы екіге бөлінеді. Бір бөлігі менің отбасыма келеді, бір бөлігі өзінің отбасына кетеді деді. Сол кезде Омар ибн Хаттаб ашуланып кетті. Сенен деді, сол ағаң 100 есе артық екен деді. Деп жаңағы кісіні мешіттен қуып жіберді. Бар кет бар деді. Бар жұмысыңды істе. Бұл мешіт деген саған отыра беретін жер емес. Біліп қой, діндар, тақуалық деген ол мешітте отыру емес деді. Өткен Алла тағала Құран кәрімде жұма сүресінде жұма намаздан кейін не дейді? Таңташеру, жайылып кетіп қалдыңдар жан жаққа. Бірінші намазға асығыңдар деді. Сауда саттықпен тастаңдар да жұма намазға асығыңдар деді аятта. Жұма намаз оқып болғаннан кейін фанташеру, тарап кетіңдер деді. Барып Алланың ризығын іздеңдер деді Құран кәрімде. Бауырлар, діндар деген сол екен. Бұл діндар деген тек қана біздің қазір айтып жүргендей
Намаз оқу немесе қажылыққа бару деген нәрсе емес. Діндар деген біздің өміріміз бұл. Қандай кәсіппен айналыссаңыз, сіз соның діндары болуыңыз керек. Мысалы, саудагерсіз ба? Саудада адал сауда жасаңыз. Біреудің хаққысын жемеңіз. Алла көріп тұр мені деп, біреудің хаққысын ойлап тұрыңыз. Өзіңіздің есептей бермеңіз, калькулятор қолыңыз алып алып, пайда көрсетіп отыр, болады екен деп. Жоқ, ананың да пайдасын ойлау керек. Сол кезде сіз діндар боласыз. Абу Ханифа рахмаһуллах, ол кісінің де жанында көмекші саудагер достары болған, сол кісі саудасын жүргізеді Абу Ханифа рахмаһуллахтың. Бір күні келсе, сырттан көп сондай товар дейміз ғой енді. Көп заттар алып келген екен. Сөйтіп жаңа жігіттер соны айтып мақтанып отыр ұстазға. Осы жолы жақсы көп зат алып келдік, керемет пайда көретін болдық деп. Абу Ханифа рахмаһуллах қарап тұрып, ішіндегі бір кемшілігі бар затты көріп қояды. Сөйтіп айтады, мынаны сатқан кезде арзан сатындар деді. Және алушы адамға осыны ескертіңдер деді. Мынандай айыбы бар мынаның. Онасы алыңыз. Сол үшін арзан сатып отырық мына нәрсені деп айтыңдар деді. Жаңа жігіттер жарайды деді, ұстаз кетті. Сөйтіп бірнеше күннен кейін қайтадан сол оралады саудасына, не болды деп. Кесе жаңа жігіттер қуанып, көп миллион пайда көрген бұлар. Сөйтіп ұстаз оны сұрап тұрған жоқ олардан. Бірден сұрағаны, айыбы бар затты ескерттіңдер ма деді. Сөзі жаңа жігіттер байқамай сатылып кетті бәрі деді. Есімізден шығып кетті ұстаз, ренжімеңіз деді. Сөзі ұстаз айтты, осы жол қанша пайда көрдіңдер деді. Осынша миллион. Бәрін садақа қылыңдар деді. Таза ақшаға араластырмаңдар деді. Қараңыздар, міне діндар деген сол, тақуалық деген сол. Оны ғұламалар былай түсіндіріп жатыр. Күмәнді ақша келмесін біздің отбасымызға. Өйткені бір қап картошканың ішінде бір шіріген картошка болса, сол тұра бере ма солай? Бәрін шіртеді, өзің жемейсің. Біреуге жегізе алмай лақтырамыз бәрін мусорға. Дәл сол секілді сіздің адал ақшаңыздың басын жұлып кетеді. Діндар деп айтқан саудаға қатысты біреудің ақысын жеп қойма, біреуге ақыңды беріп қойма. Мынау сенікі, мынау менікі. Иә? Немесе дәрігерсіз. Дәрігерсіз. Қарадыңыз, қымбат көлікпен келді, қымбат сағат тағып алған қолына. Сөйтіп қарадыңыз, жағдайы бар, ақшасы бар адам көрініп тұр. Соған дұрыстап мәміле қылдыңыз. Иә? Дұрыс дәрілерді жазып беріп, шай құйып, конфет қойып қойып алдына, иә? Мысалға, оның артынша қарапайым біреу келді. Жұмыскер ма, киімін қарасаңыз, анау секілді емес. Оған қалай болса солай мәміле қылсаң, діндар емессің сен. Діндар адам, адамды бөліп жарып қарамайды. Бәріне бірдей мәміле. Бұл да Алланың жаратқан құлы, ол да Алланың жаратқан құлы. Адам өзінің мамандығында кәдімгідей Құдай үшін бәріне діндар болып қызмет көрсету керек. Алла үшін. Діндар деген жаңа айтылғанда не екен бұл? Біздің өміріміз екен. Шариғат өзі нешеге бөлінеді? Төртке бөлінеді, үшке емес. Ғибадат, муамалат, никахат, жинаят. Біздің өміріміздің 90%-ға жуығы шариғаттан тұрады екен. Қалған 10%-ы ақида, басқа пәндер құрайды. Мысалы, мешітке келдік, мына ғибадат басталды. Намаз оқыватсыз, дұға оқыватсыз. Бұдан шығасыз да, қазір дүкенге кірсеңіз, муамалат басталады. Сауда-саттық басталады. Шариғат бойынша сауда-саттық жасайсыз дұрыстап. Үйіңізге барасыз, сөмкеңізді көтеріп, үйде не басталады енді? Неке бабы басталады. Әйеліңіз, араңыздағы хақыңыз басталады. Неке бабы басталды. Соң үйіңізден шығып, көлігіңізге мініп, көшеде келе жатқан едіңіз. Бір машина сізді қысып өтті бұлай. Ой, әкеңнің деп артынан газды бастың, енді жинаят бабы басталады. Қылмыстық кодекс. Шариғат бойынша сен панапсың ба, ол прав па? Яғни сенікі дұрыс па, оныңкі дұрыс па? Бауырлар, сөйтіп өміріміз өте береді екен, 90%-ға жуық біз шариғатымыз өміріміз осылай тұрады екен. Сол кез келген сәтте бауырлар діндар болуымыз керек екен. Бұл біріншісі, екіншісі не айтылды? Салихалы еркектің бойында табылатын сипаттың екіншісі күшті болу керек екен.